қазақстанда қан тапшылығы болмайды бірақ бүгін ертең бағасы да арзандамайды бүгін орталық коммуникациялар қызметіндегі брифингке келген қос министр қан құнына қатысты осылай деді сауда және интеграция министрі бақыт сұлтанов пен ауыл шаруашылығы министрі ербол қарашөкеев азық түлік бағасына қатысты қойылған сауалдарға жауап беруге тырысты тақырыпты ті, тілшіміз жалғастырсын өткен жолы үкіметтегі кеңейтілген жиында мемлекет басшысынан сөгіс естіген сауда министрі сұлтанов пен ауыл шаруашылығы министрі қарашөкеев мырза президенттің аттарын ауыр сын айтқаны сауап болып сол сыннан сабақ алып жатырғандарын жеткізді бірақ министрлердің сөз жүзінде суда жүзген балықтай сөз бұлтаңға салғанмен, іс жүзінде тындырып жатырғандары жұрттың көзіне ілінбей тұр себебі нарықта шарықтап шыға келген шекер құнының арзандаған шамалы мы работаем над этим направлением бұған дейін президенттің мәселені өте әділ көтергенін айтқанмын айтылған сын өте дұрыс қазір сол тұрғыда жұмыс істеп жатырмыз қызметіміздің тиімділігін арттыру жөнінде міндет қойылды ауыл шаруашылығы министрлігімен бірге шараларды пысықтадық оның нәтижесін сіздерге де мемлекет басшысына да баяндап отырамыз жиын тақырыбы жалпы азық түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету төңірегінде болғанымен баспасөз отырысы негізінен қанттың қаттығы мен құмшекердің тапшылық жайында өрбіді базарға бас сұқпағандарына біраз болған министр мырзалардың еліміздегі кейбір азық түлік түрлерінің тапшылығына байланысты айтар болжамдары мен уәждері де жетерлік по прогнозам российскай федерация сентября ресей федерациясының болжамынша қыркүйек айынан бастап қант экспорты ашылмақ өйткені биыл қызылша шығымы да қажетті деңгейде болады деген жоспар бар сондықтан шілде тамыз айларында қант бағасы жоғары болатын шығар одан кейін біртіндеп баға түсіп марықтағы ахуал қалыпқа түседі деп ойлаймын қантты өзіндік құнынан арзанға сатып дүрбелең туғызуды тоқтатқан кезде ақ мәселе шешімін табады шілде айында елге әкелінетін зауыт шығаратын қанттың көлемін есепке алсақ айлық қажеттілікті жүз пайыз жабамыз тамызда бұл көрсеткіш жүз пайызға дейін жетеді жергілікті әкімдіктердің жоғарының әмірімен нарықтағы бағаны тұрақтандыру қорлары арқылы төмендеткенін жөн көрмейтін қарашөкеев шекер құны қазір шамамен 600 жүз теңгенің төңірегінде болуы керек дейді ауыл шаруашылығы министрінің шамалауынша қант құны өзімізде өнім шығып көршілес ресейден импорт ашылғасын күзге қарай төмендеуі мүмкін жандос хамза гүлнар омарова тдк қырық екі телеарнасы